Шымкентте оңтүстік қазақстандық тауар өндірушілердің дәстүрлі форумы өтті. Оған тағам және тоқыма өнеркәсібі, құрылыс индустриясы мен фармацевтика саласындағы жемісті еңбек етіп жатқан 100-ден астам кәсіпорын қатысты. Мақсат жергілікті кәсіпкерлердің өзара тәжірибе алмасып, отандық өнімдердің нарықтағы өнімін жақсарту дейді ұйымдастырушылар. Мұнда тек қана кәсіпкерлер емес, мемлекеттік мекемелердің өкілдері де қатысып, сапалы қазақстандық тауарлардың түрлері мен бағалары жөнінде кеңінен мәлімет алды. Қазір шетелден тасымалданып жатқан өнімдер оңтүстік Қазақстанның өзінде ақ шығарылады. Алайда олар туралы ақпарат әлі де мардымды таратылмағандықтан қуаттылығын арттыра алмай отыр дейді мамандар. Біздің облыс басқа облыстармен салыстырған кезде өте жоғары деңгейде жыл сайын 50 шақты мекеме ашып келеміз кәсіпорын. Бірақ енді бұлардың жүктелуін қамтамасыз ету керек. Ең бірінші неміз өзіміздің қолымызда тұрған өзіміздің нарық. Сол жерден әсіресе мынау мемлекеттік мекемелердің сатып алулары. Сол себепті бұдан кейін тағы біздің әзір шешім қабылдап отырғанымыз палатамен бірлесіп осы бүкіл сатып алуларды мониторинг жасау.